Ал енді жарнамаға дейін сәл көз жасына еріп беріп қойған бір аруымыз бар. Тима мен өздеріңізді ортаға шақырсақ, келіңіздер. Тима Эдуарда. Ал танысқандарыңызға, таныстықта жүргендеріңізге жалпы 3-4 күн болып қалды, және әлеуметтік желіден байқасам, демалыс күндерінде бірге болдыңыздар жұмадан бастап. Тиманың бір айтқаны, мына қыздарыңыз бәле болды, өз шаруаларымды реттей алмай анда мында тасып жүрмін деген сияқты. Ал енді өздеріңіз айтып берсеңіздер. Қайырлы күн, Диана ханым. Не болды сізге? Ау. Не болды? Білмеймін, кішкене настроение болмай отыр ма. Жоқ, негізі сол пятница күні эфирден шыққаннан кейін бірге бір жұмыстарымызды, мен жұмыстарыммен жүріп қайттық, сосын Хадиша Антуанға не барып қайттық. Иә, караокеге барыпсыздар. Сол жақта иә, күшті отырдық. Сол выходной 3 күн бойы бірге болдық. Көп. Сурет видео бар? Иә, бар. Онда көріп алайық. Біздің видеоға түсуіміз үшін мына кісі сырттан бір тоңып үсіп жүрген адамды ұстап алып, бізді видеоға түсірсін деп отыр. Сырстап жүрегім неге? Сендей сүйгенмін, сендей күйгенмін. Аха. Иә, біз сол 5-ші күн, пятница күні осы жақтан шығып, Хадишаның туған күніне бардық, одан кейін үйге әкеліп тастады. Сол субботтан бастап шынымды айтсам, мен біргеміз, бір риза болғаным, бірақ енді демалыс күні мен таңертең айтқанымда мен салонға барамын өзім деп. Салонға бару үшін үйіме алып кетті да мен үйімнен. Алып кетіп болғаннан мен ойлаймын ғой кетіп қалады деп. Бұл кісі тек мамасының үйіне барып келіп тағы 3 сағат күтіп тұрған ғой есіктен алды. Еще бір соқпапты да маған қашан шығасың деп. Сосын есіктен алдан шығып айтамын ғой қашаннан бері тұрсыз деп, көп болды деген сияқты айтады да. Сол шыққаннан кейін тамақтануға бардық, бірге жүрдік. Тима, сізге не болды? Неге бір түрлі болып отырсыз? Жоқ, нормально бәрі. Өтірік айтпаңыз. Әдеттегіден бөлек басқаша болып отырсыз. Эфирдің басында жап жақсы күліп ойнап отыр едіңіз. Біз білмейтін бір нәрсе болып қалды ма? Жоқ, просто Нұрдәулетке айтқым келіп отыр да. Негізі по-хорошему айтқанын түсінбейсің сен. Қалтаңыздан не іздеп жатырсыз? Жоқ, просто караокеда да болған кезде да кішке андай көңілсіз болып отырды да, жарайды иә деймін, сонымен бір жақындайды, екі жақындайды. Сосын үйіне апарып тастадым, маған көріп қалдым да, Эдуардаға жазып жатыр да, жеттім ба үйіңе, кеше жазды, звондайды, не істеп жатсың. Жоқ, енді білмеймін, кішкене мужской солидарность деген болу керек қой, көріп тұрсың ғой танысып жатқанын. Мәссаған Нұрдәулет, үйтіп күлмей ақ қойсай, досыңдар ғой, досыңдар ма? Бұл сұрақтың жауабы жарнамадан кейін. Қосылайық жобасы ортада Тимур және Эдуарда, кезекті белгі бізде шұғылада, қателеспесем, шұғыла дулыға дейді. Ал бізде Тима болса сәл ашулы, неге Нұрдәулет мен танысып жүрген қызға үнем үздіксіз қоңырау шалады, жеттің бе жетпедің бе деп СМС жолдайды. Және бұл сұраққа Нұрдәулет әдемі күлкісімен ғана жымия салды. Жоқ, Диана ханым, айта кетейін қазір. Айтпақшы, X-факторда алғашқы кезеңнен сәтті өтуіңізбен құттықтаймын. Күні кеше ғана көрдім. Енді бұйырса екінші турда күтеміз өзіңізді. Алла қаласа. Енді Тима, сен айтып отырсың ғой, хабарластың деп, мен оны мойындамаймын, үйтіп неғымаймын. Жазғаным рас. Өйткені сол күні Хадишаның туған күнінде енді X-қатысушылар келді да. Енді сол жерде біз бір жерде отырғаннан кейін ол жерде танысу болды, бір бірімізбен сөйлесіп отқан кезде Эдуардтың взглядтарынан бір байқап қалдым да. И сосын Тима екеуі кеткен кезде
Тима екеу кеткен кезде неге шыны керек Тимаға сенген жоқпын. Сол үшін жаздым ойымдап Эдуардан. Досым болғаннан кейін ешқандай ғашықтық ондай сезім емес бұл жерде. Просто Асекеңмен болған ара қатынаста жылап қалды ғой. Тағы да екінші рет Тимурдың кесірінен жылап қалғанын, жылап отырған қаламайын. Сіз сенбесеңіз, мен сенем ғой Тимурға. Сіз жаңа айтасыз да, өзіңізге көп алып атсыз да, мен взглядтарынан байқадым, жаңа таныстық болған кезде деген сияқты. Көп алып қалған жоқсыз ба өзіңізге? Жоқ, көп алған емес. Ол жерде мен қызған отқанымды байқадым былай айтқан кезде негізі. Дина ханым, айтсам. Нұрдәулет. Дина ханым, негізінде Тимаға айтқым келеді. Тима, сен ренжіп отырсың ғой, Нұрдәулетке сен неге жазасың Эдуардаға деп, бірақ сен де маған жазып жүрсің ғой. Демалыс күндері мысалға. Вообще қызық емес, Айза. Өтіп кетті. Қызық емес. Қоя салшы. Сен маған жазады екенсің да. Асель, ала салшы микрофонды. Оған жазуға. Не деп жазды? Не жазғанда? Мен Ассай досым деп жаздым. А? Ассай досым. Похудей друг мой деп написал я. Диана ханым айта кетті. Досым деп былай жазып кетті. Сіз жалпы қыздардың арықтауына бір қатты алаңдап жүргенсіз адам сияқтысыз, иә? Иә, арықтасын мен де өзім болып тренировка басадым ертең. Жоқ, мына Нұрдәулетке айтқым келіп тұр, қандай өзгерді? Тұра тұрыңыз, Айза солай жазғаны рас па? Диана ханым біріншісінде былай жазды. Тігде кімнің туған күні, Хадишаның туған күні болды ғой, сол пятница күні, по-моему, да? Сол кезде мен үйге кетіп қалған болатынмын, бірақ барам деп ойладым, но бармай қалдым. Және де осыны маған жазды кешке, сен қайдасың, келмейсің ба дегенде бір смс болды. Сосын мен айттым, мен бармаймын деп жаздым. Одан кейін келесі күні қайта историяма жауап бердің, дұрыс па? Тима. Мойындамайды ғой Диана ханым енді ол. Енді дос сияқты жазды. Туғанға келмейсің, мен туған күнде Эдуардамен отырдым ғой, дұрыс па? Сонда Эдуардамен вальс билеп жатып, а мен Айзаға жазып алайыншы, туған күнге келмей ме екен деген қызығушылық па әлде қандай? Жоқ, мен әшейін Хадишадан сұрадым, мен Айза келмей ма деп. Сосын Айзаға жаздым, че ты не придешь деген сияқты. Айза айтты, мен шақырған жоқ, келмеймін деді. Ал Айзаның туған күн кешіне келу келмеуі сіздің ауа райыңызды бұза ма, бұзбай ма? Диана ханым, мен айтсам ба? Сіз өзіңіз Нұрдәулетті қызғанып жатырсыз да, өзіңіз Айзамен түсініксіз бір достық қарым қатынастасыз. Жоқ, бұл жерде тек Айза ғана емес қой, сіз сыртта да сөйлесесіз ғой, мен оны бір емес бірнеше рет байқап қалдым, дұрыс па, машинада отырған кезде. Басқа Инстаграмнан басқа қыздармен сөйлеседі. Басталды. Диана ханым, мен айтсам ба? Хадиша. Жаңағы сөзіне, сен Айзаға Ассай деп жаздың, ә? Сен бірінші 22 жастағы ер азаматсың ғой, жап жас, өзің қарындағы майыңды кетіріп алсай бірінші. Жоқ, қыздар бұл жерде өйтіп ауыр кетудің қажеті жоқ. Жоқ, жарайды, ханым, айтсам бола ма? Ассай деп не үшін сен қыздарға олай айтасың? Бір нең бар ма, сен ала алмай жүрген өшің бар ма қыздардан? Сен бізді алмайсың ғой, дұрыс па? Енді неге арықтасай, фитнеске барсай деп, сен не шаруаң бар? Айта кетсем бол ма, Диана ханым? Нұрдәулетке айттым деп тұр да, жаңа Эдуардан уайымдады. Эдуардан өзінің басы жоқ па, өз өзіне Эдуарда жауап бере алмай ма деймін да Тимамен. Тимадан қандай жаманшылық күттің Эдуардан тарапына? Енді Тиманы білеміз ғой, қандай жігіт екенін. Мен сөйтіп артып кетпей ақ қой, сен мені танымайсың да, на топашосың ба? Мен сені істеп жатқан нәрсенің барлығын. Сен мені танымайсың да деймін. Бауырым, сен мені танымайсың. Жігіттер просто мына жерде сені емес маған вообще не волнует, ты же меня. Тима, тоқтай тұр енді. Нұрдәулет мына жерде енді бір ортада бір жерден тамақ ішіп жүрген жігітсіңдер, иә? Алдында өзіңе шанс берілген кезде өзің шансыңды профукать еттің да, енді келіп ап бұл ортаға кірудің түк те қажеті жоқ. Сен кәдімгідей даже қазір микрофон ұстағанның өзінде әлі жұлдыз аурумен ауырып жүрген сияқтысың сен. Алдындағы ханзададан қайта алмай жүрсің. Сондай ғашық болатын оның алдын уақытың болды, істемедің ба? Бауырым, біз Эдуард екеміз дос. Үйтіп айтпа қойшы, доспыз деп айтпа қойшы. Дос болғаннан кейін уайымдадым. Эдуардан телефон ашсам, досым деп отырған жоқ вообще. Жоқ, Нұрдәулет, біз доспыз ба? Не деп жазып жүрсің оған? Кете салайыншы. Дос сияқты жазып жүрсің ба сен? Жоқ, мен мына жерде дос, мысалы мен қабылдайтын болсам. Сен не үшін жауап бересің оған? Қабылдайтын болсам мына жерде достар көп та мына жерде, бірақ мына достардың бәрі дәл сіз сияқты внимание бөлмейді екен. Или сіз барлық қыздармен солай сөйлесесіз ба? Ты, Эдуарда, ты сама определись, сен менімен ойнап жүрсің ба, играешься, да, ты со мной? Тима, үйтіп айтатындай жөн жоқ деп ойлаймын сенің мына жерде енді. Өзің де жазып жүр деп байқап жүрмін деп жатыр ғой қыз. Негізінде Нұрдәулет түсінбеймін енді, өткенде саған айтты қайта қайта артында отырып, Нұрдәулет енді сезім болса айт, саған шанс бар деген сияқты. Өзің жоқ, мен доспын, әлі доспын. Негізінде түсінбеймін де ол қандай достық деймін да сенікі. Жаның ашып жазады екен, қасында оның адамы бар сенетін, мысалы кетті, не үшін үйтіп жатсың сен? Енді ол дос болғанда әшейін дос емес, жан доспыз. Эдуарда өзі дос емеспіз деп тұр ғой, сен бауырым, түсінсеңші кішкене. Эдуарда айтып тұр ғой, біз дос емеспіз. Нұрдәулет пен Эдуарда жиді, жан дос. Мектепте болушы еді ғой, жіпі деген сияқты, сондай. Жоқ, мен... Диана ханым, мен айтып кете салайыншы өтініш. Диана ханым, мына төртеуім вообще...
Арина? Диана ханым, мен айтқым келеді. Түртеуін вообще түсінбей еттік негізі бар ғой. Бір-біріне стрелкалар тығып, на Эдуарда да сен де қалмай жатсың ғой. Көз қысатын, көз қысып қоясың, қарап қоясың. Нұрдәулет те қоймайды, Айза мен Тимур да қоймайды. Не істеп жүрсің, эфир жасап жүрсіңдер ма? Білмеймін, менің ойымша Эдуардаға екі жігіттің дәл осылай таласып отырған көрінісі қатты ұнап отырған сияқты. Соның өзін бір рахат алып, екеуміз шынымен де доспыз ба деген сұрақтың өзі қандай? Қа, мен Айзамен уже қанша уақыт болды я. Мен Айзаға ғашық болсам, мен сразу дейтін едім. Мен ондай жігіттердің қатарынан емеспін. Былай өз сезім тығылып, былай тармай істетіп жүретін сезім пайда болды, мен жасайым. Сен өзің шаршаған жоқсың ба? Үштікке кіре беріп, кішкен бір новинка жасай. Там өзің там ешкім жасамаған қыздарға. Бір жағынан енді Эдуарда мына жерде тоқтау қоятын Эдуарда ғой, мүлдем жауап бермей бұғаттап тастасаң да болатын еді бұл жерде. Үш ай болды, қаншама қыздарға сезім ашылып жүр сен? Жоқ, Диана ханым, мен бұл жерде ешқандай іштікке кіріп отқан жоқпын. Мен просто досымды уайымдадым. Сол үшін сен бедім, сол үшін уайымдадым, сол үшін жаздым. Диана ханым, мына жерде бар ғой, негізі Эдуардын да түсінуге болады да, негізінен Нұрдәулетке сезімі бар. Бірақ енді бұны таңдай алмайды. Не үшін? Өйткені бұда машина жоқ. Ал кімде? Тимурда машина бар. Өткен демалыс күндері көрдік қой. Тасып ары бері жұмыстарына тасып жүрген. Сондықтан да қазір Эдуарда өзінің пайдасы үшін Тимурды қолдан жүрген. Енді мен айтып келіспеймін. Егер Эдуардада дәл сондай ой болатын болса, дәл қазір мына жерде отырып, Нұрдәулет біздің арамызда тек қана достық па деп айтпайтын еді. Ол үндемей ғана Тимаға жақсы болып отыра беретін еді да. Және де Нұрдәулет, мен саған мынандай сұрақ қойғым келіп тұр да. Сен айтасың, я біз доспыз дейсің, бірақ сен мені экс қатысушыдан қызғанып отырдың дейсің. Бұл жерде сәйкестік қайда? Не үшін сені қызғанады, егер сен дос болсаң? Енді мен үшін Нұрдәулет. Жоқ, не деген логика деймін. Вообще Диана. А сіз әлі көлікте қалып кеттіңіз бе? Басымда тұрып қалды. Сондай күшті сұрақ вообще. Я негізі Диана ханым айта кетейінші. Оғысыған дейін ойланған жоқпын да. Сіздің айтқан сөзіңізден кейін барып маған мынандай түйсік келді. Эдуардаға осы жігіттердің, жас жігіттердің таласы ұнап отқан сияқты деп. Енді осының барлығын түпіне барайықшы. Келді бір мырза, бізге үміткер болып жүріп қатысушы болып келді. Содан ол кісі бірден блок стоп қойып қойды. Сол жігітті қайтадан қызғандыру үшін, сен 33-дегі ханзада мені қарамағанда көрдің ба? Жас жігіттер мен үшін таласып жатыр деп. Бір көзін Асхат мырзаға стрелкін жіберіп отқан сияқты. Жоқ, Диана ханым, бұл жерде ешқандай таласы болып жатқан жоқ. Мен іштік арасына кіріп, мен де ұнатамын деп отқан жоқпын ғой. Просто досым, Тимаға сенбеген себебім, өйткені білесіңдер ғой, барлықтарың клубта жүреді. Бірнеше қыздармен сөйлеседі, мысалы жаңа Айзаға да жазғаны бар деген сияқты. Сондай нәрселермен мен сенген жоқпын. Ал менде мынадай сұрақ туындап жатыр Эдуардаға. Эдуарда, бағанағы көз жасыңыздың Асхат ханзадаға қатысы бар ма? Қызғансыншы деп. Бұл сұрақты мен Тимурдың сұрағынан кейін қойып жатырмын. Өйткені ол көз жасы екі жігітке де қатысы жоқ сияқты. Жоқ, жай шын жүректен қуандым. Енді өзі Әселді білеміз ғой, сыртта көбіне менің қасымда жүреді. Енді өзі не теніп, бәрібір қалаған нәрсесі болып жатыр да алдында. Не үшін интригасы үндемей отырсын? Енді мен айтып жатырмын ғой. Өйтіп қатты ғой, слишком ойнатпай қойшы әрі ма? Нормально хоккейсі, мен ойнатып жүрсің, мен кете саламын. Эдуардан сөзін вообще түсініп отқан жоқпын. Бағана мен Тимурға сенемін деп алып, сен де сыртта сөйлесіп жүрсің ғой дегенің қалай кетті Эдуарда. Сенетін адам сыртта біреуге сөйлесіп жүрген біле тұра қалай сенеді адамға. Және де Нұрдәулет, сен Асхат, Эдуарда мен Асхат келгенде де досым деп айырдың ба түбі? Енді Тимур бастаған еді, қайтадан досым деп араларына от салып жүрсің бауырым. Не істеп жүргенді ойланып, сыртта емес іште істесейші бауырым. Көңіліңді іште де бөле берші. Жоқ, мен менің не түсінгенім, Нұрдәулет жандай тыныш типа тормоз жүреткен, бірақ сондай тормоз бабникше сондай болады ғой, былай былай жүретінше скорость тебегенше базар жоқ. Тормоз бабник деген қалай кетті? Специально былай тупить етіп жүресің да, сөйтіп алдап аласың ба қыздарды, білмеймін мен. Жоқ, Диана ханым, мен айтсам бола ма? Мөлдір, мына жерде негізі айтып жатыр қой, жігіттер де айтып жатыр, Асхат мырзаға үндеу болып жатыр деп. Мен былай қараймын да, Эдуарда да бір 100% айта аламын, Асхат мырзаға ешқандай да сезім жоқ. Ал жаңағы көз жасы былай болған сияқты негізі. Менің ойымша енді дұрыс емес болса айт. Әсел енді бір жігітті ұнатты, ол да ұнатты да, сонымен сөз салып әдемі жұп болып кетті. Ал менің ұнатқан жігітім неге тормоз болып мына жерде сөз саламай отыр деп көз жасына қалған сияқты көп. Солай ма? Диана ханым, мен бір зат айтып жіберейінші. Эдуард енді Асхат мырза маған ренжімейді деп ойлаймын. Эдуарданың қолында бірдеңе бар. Оң қолында. Соны көрсете аласыз ба? Ол не? Ол жіп. Оны алдында Асхат мырза байлап берген қолына. Жіп? Қандай мақсатта екенін білмеймін, бірақ қолына байлап берген болатын Эдуарданың.
ағжып. Жай ол арамызда жай әңгіме болды? Сөз жерде. Мен шутка ретінде болған нәрсе ол қазір қалыптасты. Ол қашан тағылды бұл бұл? Осы мен оны ұмытып кетсе, кажется. Жоқ, мен оны ұмытып кеттім. Қазір қалыптастай аламын, мен сізді. Алып тастай аламын, бірақ сізде алып тастауға шүкін мүмкіндік болды, иә, уақыт. Жоқ, Диана ханым, мен Асхатпен қазір жақсы араласып жүрмін де, дос сияқты, иә, біз ол туралы тоже сөйлесіп бастағанбыз Асхатпен. Жіп тақса таға берсін. Серьезно. Жақсы етпен таққан шығарсың, Асхат. Диана ханым, мен негізі ол жерде отырған едім, негізінде Асхат мырзаның жанында тағып жатқан кезінде. Менен кетпейсің, негізінде маған бұйырасың деген сияқты сөздер айтуға болады. Жақсы ниет екен, Тима, өте күшті ниет. Енді Эдуарданың үнсіз бұл жіпті қабыл алып, қолына, білегіне тағып алғаны, расымен де Асхат ханзададан бір алыстағысы келмегенінің белгісі шығар. Диана ханым. Онда бізде ребус шешілді. Негізі, Диана ханым, мынандай положениеде бірінші рет болып отырмын, иә. Прям енді прям айтып отқан жоқпын, ғашықпын, ойбай, өліп баратырмын деген жоқ. Танысуға ниетін білдірдім, иә, бірақ мен андай да қыздан енді бірінші осындай қателіктер кетіп жатса, енді мен білмеймін енді. Может, қателесіп қалған шығармын, я не знаю. Диана ханым, осы жерде мен айтып жіберейін ба? Сол жіпті тағып жатқанда мен болғанмын сол кезде. И Асхат мырза айтты, сені ешкімге жібермес үшін ты только моя деген сияқты сол жіпті тағып берген. Мен өз көзіммен көргенмін оны. Асхат, сіз үнсізсіз. Диана ханым, негізі бар ғой, ол жерде сол действие болып жатқан кезде барлығы түсініп күліп жатқандай болды. Негізі ол менің кофтамнан шыққан, курткамнан бір ұзын жіп шығады. Сонымен бір тартып аламын да. Сонда арнайы жіп демес, жай ғана бір жейдеден шығып қалған жіпті тағып жүрсіз бе, Эдуарда? Ол менің ақ курткамнан, джинсовый курткамнан шыққан жіп болатын. Тегін жіп дейсіз ғой. Соны мен просто Эдуарданың бетіп басына, шашына қойған болатынмын. Содан кейін ешкімге айтпаңдар дедім да, и ол бетіп отырған кезде ол төбесінде тұрды. Соны бәріміз күлдік, одан мен оны алдым да. Содан кейін өздері сол бір әңгіме болды, сол жерде, ой, осы жіпті тағып берсеші деген сияқты қылып. Асхат, кешірім сұраймын, біз сенің ол жіпті таққаның емес, әлі уақытқа дейін Эдуардың ол жіпті шешпей жүргеніне мінін айтып тұр. Оның бәрі қалжың ретінде айтылған болатын, салынған болатын. Енді біз жақсы араласқаннан кейін, наверное, шешпей жүрген шығар. Одан емес, енді үлкен көрінетін зат емес, символ ағжып, просто байқамай қалыппын. Енді бүгін мен эфирге келгенде көрдім, және де толық айтамын, Асхат екеуміздің арамызда ештеңке жоқ, и осыдан кейін болмайды да. Иә, бірақ жақсы араласамыз екеуміз. Жоқ, енді мына жерде мен түсінбей отырмын да, Тимур, сен бағаналы бері сенің сөзін сөйлеп бір жаным ашып отыр еді, келдің де Нұрдәулетке кіре салып наезд жасадың, сен бізге неге арамызға кіріп жүрсің деп, Асхатқа келгенде күліп деп отқан қалай кетті? Әй, жасайсың ба, Нұрдәулет, екеуінің айырмашылығы не? Бірдей адамдар ғой. Жоқ, тут понимаешь, да, біз Асхатпен жақсы араласамыз, иә. Асхат взрослый мужик, да? Мынау Нұрдәулет көріп тұрсың, не істеп жатқанын, не істеп жатқанын өзі түсініп тұрған. Смотри, Тимур. Мен Асхатпен сөйлесіп қойғанмын, мен Асхатқа 100% сенемін. Мен аңғарасай, Тимур, сен өлім сүйіп келмеймін. Мен Нұрдәулетке де сеніп келе жатқанмын, иә, бірақ енді туған күнде болдық, иә, жарайды, енді жаным ашып, жарайды, сөйлесе тұрсын, мен жанында отырмын ғой Эдуардан дегендей. Бірақ сосын шыққан соң звондайды, кеше звондайды, суббота звондайды. Тима, сен просто Асхат ханзадан қорқасың да, а Нұрдәулеттен қорықпайсың, білесің ба? Сол үшін сен қазір сен айтамай отырсың. Мен біреуде қорқатын адам болсаймын. Жігіттердің арасына от салудың чемпионы бізде Айза. Жоқ. Айза, я больше не ведусь на твои провокации, честно. Жоқ, пятница күні Асхат ханзада менің көзімше Эдуардаға жанчик пойдем деп айтқан сөздері бар. Және де ол бекерден бекер емес қой. Жоқ, енді все взаимосвязано между собой же. Бірдеңе араларыңда бар, бірақ неге айтпайсыңдар сендер? Ал не болды, Тимур? Наез жасасай сен, Нұрдәулетке жасағандай жасасай күттік қой. Жоқ, енді Шерхан қыз, сіз не күтіп отырсыз? Асхатты жағасынан алсын ба? Қараңызшы, Диана ханым. Шерхан, мен тағы да айтам, жанчик деп сөйлей берсін, мен сенемін. Сен сөйтесің дейді екенсің да, Асхат келсе үндемей қала салады екенсің. Өлем сүйем күйем деп айтпады дегенде. Тоқташ деймін. Айжан Кавена айтып берді ғой саған. Асхат, сен менікісің деп айтты деген сияқты қып, толығымен Хадиша екеуі қоса айтып кетті. Сен сонда да бетің бүлк өтпей отырсың да, бауырым, мына жерде. Қара, енді мені естіп ал, иә. Қара, мен Асхат пен Эдуарда енді екеуі арақатынаста болған, иә. Қазіргі таңда екеуі шынымен де дос болып жүр. Мен олардың достығына сенемін. Жанчик деп айтып жатыр, мен сенемін, серьезно айтамын. Бірақ мына екеуінің достығына мен сеніп тұрған жоқпын, понимаешь?
Диана ханым, бұл жерде бар ғой, негізінде тема жаңа айтып отыр. Мен қателесіппін деп ше Эдуарда қарап. Тимур өз сөзінен секіріп отыр да бұл жерде өзі не істеп жатқанын өзің біліп отқан жоқсың сен. Шын айтайын бар ғой. Дым байқалып отқанда жоқ, ешқандай еріккеннен ұсыныс жасадың, болды, задний беріп қойдың уже артқа. Дұрыс емес мынау вообще істеп жатқан брат. Жалпы мен сені көрсетсем бірінші. Мен сияқты істеп көрсетсем бірінші. Ой, сен сияқты кімге істеймін мен? Эдуарда, сізге сұрақта. Құр әшейін куртканың, иә, керек емес жейдесінен шыққан жіпті сіз қолыңызға тағып алдыңыз да. Егер сіз оны бір бриллиант таққанда, егер де бір бағалы бір сізге браслет тақса, білмейміз, төбеңізге көтеріп жүресіз ба? Оның соншалықты курткасының жібіне дейін бағалы болатын Асхат мырза сіздің өміріңізде қандай орын алады? Қазір ау жылып тұстаймын, айтым, оны ешқандай маңызды жоқ. Жоқ, қараңыздар, әңгіменің қозғалғанына қанша минут болды жіп жайлы? 15 минут болды уже. Енді біздің айтқанымыздан кейін ол жіптің үзілгені қызық болды. Негізі, егер сіз Тиманы сыйлайтын болсаңыз, Тима мен арақатынасты бағалайтын болсаңыз, мен ойлаймын, мен ұмытып кеткен екенмін, сол сәтте әпсәтте сіз үзіп тастау керек едіңіз, енді менің логикам бойынша. Ал қазір енді бізде бір екі ой пайда болды, немесе үш ой. Жоқ, бұл айтайыншы, мен жаңадан бір жіп-жіп деп отыр, бұлай жалық барасы ол аз екеніңнің үстінен қарап қойған қалдық бір мусорды тағып алып отырсың, сен соған мәзі отырсың. Шын, мен таңғаламын да, 18 жасар қыз, 18 жасар қыз үш жігіттің басын қатырып отыр да. Енді үш жігітті кетеріміз де, үшеуі де. Диана ханым, мына жерде Эдуард. Жоқ, өйтіп вообще қатты айтудың Данияр ханзада. Қалай айтып айтуға болады? Қалдық жіпті үстіңе киіп алып деп сен қазір қыз жылатасың ғой сөздеріңмен. Жоқ, асы кейінде рас қой, факт қой. Жоқ, оны более деликатно, нормально жеткізсең болады ғой, мына жерде айтып отыр ғой елдің бәрі, үйтіп қатты емес. Бір жағынан енді ол жіпті тағып бергеніңіз, басына қол қойғаныңыз бір издевательство болған ғой ол жерде. Просто ол жерде сол жерде примерно шутка болды. Біліп тұрсыз да, прекрасно ол қыз сізге отказ бере алмайды, өйткені сізді ұнататын, соны пайдаланып сіз сондай дүниелер жасап отырсыз. Енді соны түсіне отырасыңдар, неге қызғанай жасап отырсыңдар? Соны түсіне отыра, неге онда қызғанай жасап отырсыңдар? Ал сіз соны түсіне отырып, неге қыздан алыстамайсыз өзіңізді? Диана ханым, біз сөйлесіп жүрген жоқпыз, мен жазып жүрген жоқпын, біз ешқайда бармаймыз, кездеспейміз, сөйлеспейміз, мына жақта да бірге отырмаймыз. Біз полностью бір-бірімізді алшықтататын, бірақ сол күні просто сол прикол ретінде істелінген зат болатын, бірақ ол бүгін міне үш күннен кейін осындай дауға айналады деп мен ойлаған жоқпын. Ол сол жерде ұмытылып кеткен зат негізі, ақ жіп. Мен қазір мына айтып отырмын ғой, мен шындықты айтып отырмын. Диана ханым, мен де глупый пацан емеспін, серьезно айтамын. Асхатқа просто так ревновать ететін, мен Асхатты танимын. Екеуі шынымен де дос, олар сөйлесіп те жүрген жоқ. Мен көрдім, сұрадым. И тем более, да, тағы жүр екен. И че, мен танысып жүрмін ғой, сендерге какая разница, тағы жүр ма, тағы жүрген жоқ болды. Мен конкретно қазір өз обидамды Нұрдәулетке айтып отырмын, иә. Чисто вот как мужик мужику деген сияқты, мужская солидарность деген сияқты, білмеймін енді. Нұрдәулет. Енді Диана ханым, мен берде мойындамай отқан жоқпын ғой, жазбадым, звондамадым деп мойындап отырмын. Бірақ оның себебін түсіндіріп отырмын. Сіз сенбейсіз? Мен сенбеймін Тимурға, ана жасап отқанның барлығына. Ал Эдуарданың Тиманың тарапына бір ұнатуы бар дегенге сенесіз бе? Жоқ, Диана ханым, екеуіне де сенбеймін жалпы негізі. Өз өздерің бір қинап танысып отқан сияқты ма? Сөйтіп жұбатып жатсың ба өзің? Жоқ, Диана ханым, Гүлбар ханым, айтайыншы негізі. Сөйлеп кетейінші, не ғой? Мына әшейін простой, әшейін жіптің өзі бізге дәлел қылып отыр ғой. Эдуарда Асхатты жақсы көретін үшін неге ақымақ болып отырмыз? Бұл жерде Тимурға да айтып жатырмын, Тимур прямо екі дос, дос деп. Мысалы, Эдуарда Асхатты ойлап жылап отырса да дос деп ойлап қоя саласың ба? Жоқ, бұл жерде ұнату емес, Асхат мырза мен Эдуарданың уже бітіп кеткен барлығы, ештеңе жоқ, неге түсінбейсіздер? Мен бұл жерде Тима екеуінің таныстығы ма болды, Тима екеуінің бір-біріне деген симпатиясы бар, а Нұрдәулет лишний адам болды. Жоқ, мен соны уже түсіндіріп шашап кеттім, деші, может, сен өзің бірдеңке деп айтасың, или мен тұрып кете берейін ба? Бізде жарнама. Қосылайық жобасы жарнамадан оралды. Ортада Тима және Эдуарда. Әңгіме, мәселе, тақырып біз ойлағаннан да негізі шиеленісіп кетті.
Өйткені, біз Нұрдәулет Тима деп отыр едік, ойламаған жерден Ақжіп пен Асхат Ханза да пайда болды. Я это знаю, да. Тима, жалпы сіздің болмысыңыздан, эмоцияларыңыздан көрініп тұр, өмірде бұндай жағдайда мүлден болмаған сияқтысыз. Әрине. Қыздар сіз үшін таласатын бәдетте? Конечно. Просто что-то әңгіме болып кетті, я. Тұрып мына жіпті ала салайыншы мен. Жана хан. Ол да бір сапалы жіп екен, үш күннен бері қолында тұрған. Осы уақытқа дейінші, пятницадан бері екеуің үш күн бойы кездесіп жүрдіңдер де, сонда сол қолында ақ жіпті көрмедің ба осы уақытқа дейін? Ал жұлып алып тастайтындай. Байқамаған шығар? Жоқ, байқағам Жана хан. Мен айтқандай сенім деп тұрмын ғой енді, білмеймін мен. Нұрдәулет, сенің сенгенін сенбегенін маған честно не волнует даже. Сенің сенбегенін өзіне, бірақ енді жазба қойғанын сұраймын да. Жана хан, мен айта кетейінші. Шынымен де мәселе қатты шиеленісіп баратыр. Сөйтіп? Ерде Асхат Ханзаданы қосып жатыр, Тима бар, және де мен де айтып жатыр. Эдуард ерде жылап та қалып жатыр. Негізі Тимаға айтқым келеді. Тима бауырым жаңа өзіңді айтып жатсың ғой. Орнынан тұрып кетіп қалайын ана мынау деген сияқты. Егер де ары қарай таныстықты жалғастыратын ниетің болмаса, бауырым, өтініш, орныңды босатып берсең деймін. Күшті достыңдар. Жоқ. Диана хан, негізі, я Эдуардан ұнатам. Танысып көргім келеді, Диана хан. Сөйлеңіз. Вам слово. Диана хан. Жоқ, Диана хан, бұл жерде шынымды айтам. Ішімде бәрі шиеленісіп кетті, енді жаңа жіп Асхат туралы айтып жатыр ғой. Асхаттың жіпі де өзі де ешқандай үміт бермейді. Нұрдәулетке келетін болсаң, осы уақытқа дейін енді манамен сіз шынымен менімен доссыз ба деген сұрақты мен әдейі қойдым да. Себебі мен бұл кісіні как дос ретінде қабылдай аламын да, бірақ мен маған жазған сайын айтатын едім, сонда сіз барлық дос қыздарыңызға осындай көңіл бөлесіз ба деп. Бұл достықтан да жақын болды да негізінде. Осы уақытқа дейін сіз оны ортаға шығып айтпай жүрдіңіз. Тимаға келетін болсам, просто мен дайынмын да бәріне, бірақ енді сіз жаңа айтып қалып жатсыз ғой, типа Алматы айтқандай задний беріп қалып жатсыз ғой, онда типа тұрып кете берейін деген сияқты. Сонда кеше өзіңізге уверенно болмай, менімен просто так маған сөз салдыңыз ба, то что неге танысып көру? Мен өз-өзіме уверенмін. Онда не үшін жаңа ондай айтып айттыңыз? Сен уверенно болып отырсың мына жақта. Қаз үйтіп көп сөйлемей да нет деп айтшы. Негізі бұл жерде шешім қабылдайтын Эдуарда ма, өйткені Нұрдәулет Тимадан сұрады ғой. Орныңды босатасың ба, босатсаң мен отырамын деп. Мен босатпаймын орнымды, Диана ханым. Мен кете берейін деп айттым я Эдуардан. Эдуарда не істейді екен деп айтып жатқаным ғой, что-то. Сіз өзіңізді алдап жүрген жоқсыз ба? Қалай? Өзіңізді алдап жүрген жоқсыз ба? Қалай алдап жүрмін өзім? Енді қараңыздар. Артық айтқаным болмасын, бірақ Эдуарда Нұрдәулеттің ой-пікірінен қайтадан құбылып кеткен сияқты. Тима, сен өз-өзіне сенімдісің бе? Өзіңді алдап жүрген жоқсың ба? Алдап жүрсең тұра салшы, Нұрдәулет отырсын дегендей. Жана хан, вообще жағып атқан жоқ, мына әңгіме серьезно, мен сені түсіп бара тұрмын да, былай Эдуард, тез-тез ойланбайшы, да нет. Мен өз орнымды босата алмайды екенмін мен. Бұл қиын сұрақ болып тұр ғой енді. Ойлану керек. Жоқ, онда қиын сұрақ болса, мен не үшін танысасың онда? Мынау үш күн бойы или жаман бірге болдық па? Негізі Тимада кішігірім шок, сондықтан әр сөзің кішкене түсініңіздер деп айтқым келеді. Бірақ Эдуарда мен ойланам деп тұрған сияқтысыз ба? Мен ешкімге де нақты жауап бергім келмейді. Мұна Камила болды ғой екінші. Жоқ, негізі Эдуардаға айтқым келеді, что Нұрдәулет бұлай саған сөз сала бермейді негізі. Өзі білесің ғой кішкене торымыз жігіт екенін, бірақ енді бүгін барлық енді ер жүрек, жер жүректігін көрсетіп саған айтып отыр. Айтпаңдар жігіттер мені, мен просто үйдегі ата-анам ұят болады деп тәрбиелеген. Қазір енді ұят болмай ма екен енді?
Диана ханым, айтып кетсем бола ма? Тормыз деп жатсыздар ғой негізі осының алдында. Действительно, Нұрдәулетте бір мүмкіндік болды Эдуардаға, я мен сені ұнатамын деп айтуға, бірақ ол кезде Нұрдәулетте үміткер болды. Сол үміткерге деген сыйластығымен үндемей отырды, мен негізі білемін. Расымен де Нұрдәулетке ұнайтын Эдуардан просто мен қаладым, что бұл өз аузынан шықса екен сол сөз деген сияқты. Және де мен ойлаймын, Эдуарда да кетер емес негізінде. Тимур саған айтқым келеді да, сен сол нәрсеге көшіме қарай аласың ба, егер де екеуі бір-бірін ұнатып тұрса деген сияқты. Жоқ, мен айтасын, мен қаз Нұрдәулетке орынды босатып беріп жатқан жоқ, мен просто өзім мужской достоинством бар, я. Просто сен екеумізге де ответ бере алмасаң, мен тұрдым да кете бердім, жарайды, рахмет саған. Молодец, Тима, молодец. Назерде. Диана хан. Нұрдәулет. Я Эдуардадан жауап күтіп отырмыз ғой менде. Эдуарда, сен өзің білесің ғой негізі, екеуміздің сөйлескеніміз шынымен де достық қарым-қатынастан жоғары екен. Жоқ, саған көзқарасым қандай екенін білесің. Сенің маған қандай көзқарасың қандай екенін білемін. Сол үшін ойланудың қажет жоқ деп ойлаймын. Тұрда отырсай бар. Жоқ, мына жерде енді мен мына жерде зат емеспін ғой, енді біреуің тұрып екіншің келіп деген сияқты. Нақты айтсам, я менің Тимурмен таныстығым өзім қалағандай басталған шығар. Бірақ енді сіз өз бетіңізбен бұрын шешім қабылдай алмай, енді қазір бір сәтте Тимурмен өшірін тұрып орнына кеткен кезде өтіп батылдық жинап отырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сізбен де ол менімен дұрыс араласатын шығармын, бірақ екеуіңізге жауап бергім келмейді, бірақ мен Тимурмен жеке ашық сөйлескім келеді. Себебі это же некрасиво, бізде басталғаннан кейін мен сізбен эфирден тыс ашық сөйлесіп көргім келеді. Тима, мүмкін сіз Тимамен сөйлескіңіз келетін шығар, бірақ Тима сізбен сөйлеспейді ау сірә? Иә, негізі Эдуардан мына өзінің армандаған ой арманыңа жеткен сияқтысың, негізі мынаның бәрін былықтырып Тимадан да құл... енді ондай вид жасамай ақ қой. Сенің негізі көзқарасың бар ғой, оны біліп те жүр ғой өзің. Нұрдәулетке сен үміт беріп аласың да, кейін байғұс о бала неде отырады сүмірейіп ше, как будто сол кінәлі болғандай ғой. Өзіңде ответ беріп, өзіңде үміт бересің, жақын сөйлесесің, келесің де өтірік жоқ Нұрдәулет деп. Керек емес, Эдуарда. Яна хан, негізі Эдуардан мына жерде белгілі ғой. Алдында естеріңде болса, Нұрдәулет кезінде танысуға ұсыныс жасаған болатын, танысып көрейік деп. Сол кезде Эдуарда отказ еткен болатын. Негізі Эдуарда саған жас жігіттер ұнамайды, оны бәріміз білеміз ғой таламыңда. Жасы үлкен ер азаматтар ұнайды. Неге біреудің уақытын алып, өзіңнің уақытыңды алып, неге зая кетіріп отырсың мына жерде? Мына жерде енді Нұрдәулетті ұнататын біз бірінші күн көріп отырған жоқпыз, ол уже жоба басталғалы бері көріп келе жатырмыз да, енді мойындап отыр ғой. Алдында да бір мойындаған, ол кезде ответін алған жоқ деген. Эдуарда, енді сен прекрасно біліп отырсың ғой дүние шығатын шықпайтын, нақты жауабын осы жерде берсейші. Сол бағанан бері да со мной играешься же, да я чувствую, нет, конкретно сыртқа шығып сөйлеспейміз, осы жерде сөйлесейік. Жігіттер, қыздар, қатты мен Эдуардаға сөйлеп жатырмын, я жоқ, тұра тұрса енді қатты да Эдуардаға сөйлеп жатырмын деймін. Көріп тұрсың ғой қандай жағдайда. Эдуардаға сөйлеп жатырмын деймін. Қандай жағдайда? Сөйлеп жатырмын Эдуарда. Қош микрофон. Эдуарда, сізге сұрақ қойылды. Қандай сұрақ? Жаңа айтты, Тима мен сөйлескім келіп жатыр деп. Осы жерде сөйлесейік, сыртта емес, осы жерде сөйлесейік. Сізге не айтқысы келеді, иә? Не айтқым келіп жатыр, осы жерде сөйлесейік. Ол қатты сөйлескің келіп тұрмайды, Тима. Диана ханым, айтсам бола ма? Не болды саған? Е, енді көріп тұрсың ғой қыз қандай жағдайда отқанын. Тұра тұрсайшы. Е, кім үшін болып жатыр ондай жағдайда? На? Бәріміз үшін болып жатыр. Бәріміздің кезінде болып жатыр. Бәріміз сен үшін болып жатыр. Үндемей отыра тұршы, жарыма отырдың ғой орныңа. Не деп сөйлескің келіп жатыр? Диана ханым, айтсам бола ма? Эдуарда, Тимаға жалпы не айтқыңыз келеді? Просто енді бұл қазір ашу үстінде болып тұрғаннан кейін, енді болып жатқан, енді таныстық басталды, бұрыннан дос болып келе жаттық, енді бір ситуацияға байланып, олай енді менің қасымнан тұрып кеткен екенсіз, бірақ енді бір студияда, бір жерде отырғаннан кейін, просто ойлаған ғой, өз арамызды әдемілеп шешіп аламыз деп. Мен қазір, маған да неприятно, сен мына жерден тұрып кетіп, екінші адам келіп, мен де мына жерде зат емеспін. Маған өте приятно отыр. Сол үшін мен айтып отырмын. Ощущение классное, знаешь? Не бывало, у меня бумага, но да, ощущение.
Айтсай енді, не деген кеп тұр, айтсай. Выбирай выбор, у тебя же выбор стоит сейчас. Нұрдәулет? Жоқ, қазір либо Найхаке отырасын, либо сояқта отыра бердерім а? Мәссаған. Демек, Тима әлі де Эдуарданың таңдауын күтіп отыр. Я Тима мен, я арғарай өз орында, яғни Нұрдәулет мен. Мәссаған. Жоқ, мен мына жерде қазір бір ситуация болды екен деп, Нұрдәулетке олай бір жауап бере алмаймын. Мен қазір еш нәрсені де біліп тұрған жоқпын, шынымды айтсам. Тек бір бар білерім, сыртта Тимамен ара қатынасым дұрыстап сөйлесіп алсам деп тұрмын болды. Саған айтайын, Нұрдәулет, сен не как мужик поступил, а же? Я тебе вот как мужик сейчас говорю. Басына ана ханзададан кейін жұлдыстағы алдың ба, или че мен мен төбелескін кеу жүр ма? Бауыр, марты кетпеш болды. А? Или че ана грушаны ұрдым деп үйстіп бұлай жүрсін ба? Білдік, естідік. Бауырым, бағаны бір өндемей отырым ол болды, қойсаш. Арты кетпі ратсын, серьезін айттым. Әнінші тұрдың, ұрдым ба мен? Тима, сабыр, Нұрдәулет. Қолыңыз тиді ма ма? Ары қарай бір-бірлеріңізді провокацияға шақырмаңыздар, Нұрдәулет, Тима, сабыр қажет емес. Сыртта сөйлесесіздер. Бірақ Эдуарданың орнынан тұрып Тиманың жанына барып отырғаны біраз сұраққа жауап емес пе, әлде мен тағы дұрыс түсінбедім бе? Эдуарда, бұл Нұрдәулетке жоқ деген сөзіңіз бе? Нұрдәулетке де мен Тимаға да мына жерде атып айтқан жоқпын. Просто... просто мен ашық сөйлескім келді, болды. Сен жай доспыз дедің ба? Біз жай доспыз. Дұрыс па? Сол жауабың ба сенің, Эдуарда? А осы уақытқа дейінгіше? Мен бұл жерде, Эдуарда, саған сезім мойындап, ұнатуға ұсыныс тастап отырмын. Үшінші адам келіп болды, жігіттер, мен сендерге айтайыншы енді. Низкий уровень түспендіш, бір қыз үшін бір-біріңе шығау жүрсіңдер да, а қызға приятны отыр. Эдуарда, сен тоқтау қоятын, сенсің ғой, нақты жауабын берсіш, ситуацияң бәріне кінәлі отырған сенсің мына жерде. Иә, Диана ханым, мен айтып кетейінші, осы жерде мен Эдуарда кінәлі деп есептеймін, өйткені жігіті бар қызға ешқандай жігіт сөз салмау керек, артық сөз айтпау керек, егер қыздың өзі бір былай намек бермесе деп ойлаймын. Диана ханым, негізі мен де қосылғым келіп отыр. Эдуарда, сен қалағандай Нұрдәулет ортаға шығып отыр қазір. Неше күннен бері өзің сол ортаға шыққанын қаладың да? Қазір сенің барып мына жерге отырғаныңды мүлдем түсінбей жатырмын. Тимур өзінің таңдауын жасады тоже. Қазір жігітті осымен екінші рет сен қазір бүкіл халықтың алдында түсіріп отырсың. Ертең өзің өкініп қаламын деп ойламайсың ба сол нәрсеге? Онда былай істейік, Эдуарда, Нұрдәулет бүгін өзінің сезімін айтты. Бірақ ендігәрі мойындамаса. Және әлі де әңгіме жалғасып жатқан кезде диалог саған сонда міндетті түрде Нұрдәулет үшінші адам қажет болды ма сезіміңді мойындау үшін дедіңіз. Демек сіз де күттіңіз бұл сезімнің мойындалғанын. Егер қазір намысты, басқасын, елдің сөзін, қатысушыларды ысырып қойған кезде өзіңіз шешім қабылдаңыз. Сіз кіммен болғыңыз келеді? Ол я Тима, я Нұрдәулет. Ешкімді ойламаңыз. Өйткені Нұрдәулет ертең ортаға шығып қайтадан өз сезімін айтпайды. Және Тима да дәл солай. Өйткені сіз екеуіне де әлі ойланам дегеніңіз ол жауап ретінде саналмайды ғой. Жауап я... Себебі Диана ханым, мен өзімде түсінбей отырмын өзімді. Онда қиын. Диана ханым, айтсам бола ма, мен түсінбеймін да, қалай түсінбеуге болады? Жоқ, дело вообще қарандар, екеуміздің ситуациямыз екі түрлі болды да. Ол кезде менде екеуінде таныстық болмаған еді. Екеуінде сіз дұрыс танымадыңыз. Екеуінде танымадым, менде таныстық ешкімен басталмаған. Екеу бірден просто бір моментте маған ұсыныс тастағаннан кейін менде ол кезде ойланатын бір ойым болған шығар. Бұл жерде Эдуарда, сен Тимамен таныстықты бастап тұрып, кім еді атам? Нұрдәулетке досым деп тұрып, еще мен білмеймін не айтатынын деп тұрған. Вообще ойға сыйымсыз да. Сосын тағы бір айтып кететін нәрсе, ол
элементарный нәрсе, когда ұл бала қызға қағаздан болсын бір гүл жасап береді, там, сақина жасап береді, болмайтын нәрсен, ол қызға ұнаса, ол міндетті түрде қандай болса да ол қалтасына салып или там приятный ретінде қабылдайды. Значит, Эдуарда да деген Асхатқа деген сезімі бары анық. Мәссаған. Жоқ, Диана ханым, өзі екі адаммен шеше алмай отқанда үшінші адамды қоса беретіндерін айтамын да, Асхат жоқ болды, Асхат бітті. Мына жерде екі жігіт отыр ғой. Жоқ, мына жерде мен Тиманды қатты бір жертіп алып берудің қажеті жоқ. Тиманда да сезім бар дегенге мен сенбейді екенмін шыны керек. Мына жерде Эдуарда, сен Нұрдәулетке деген сезімің бар ма? Нұрдәулеттің саған деген сезім бар ма? Сенің өзіңде қалағаның сол ғой. Енді мына жерде жігітті неменеге сүмірейтіп отырсың? Нақты ойыңда не бар, соны айт. Жаңа Мөлдірдің сөзін қосып кетейінші. Тима жаңа өзінің сөзінде айтты ғой. Мен прямо сгораю от любви деп тұрған жоқпын. Просто танысқым келді, өткен дос болып жүргеннен кейін деді. И, видимо, оған да бір тормоза беру қатты бір қиындық туғызып тұрған жоқ. Ал Нұрдәулет бір болды, екі болды, үміткер келіп қалды, ішінде жасырып жүрді, и бүгін предел болып жарылған сияқты. Әйтсе Нұрдәулет біреуге барып жүгіріп, болмаса біреудің барып төбелеске баратын бала емес жігіт. Онда сұрақ Нұрдәулетке. Нұрдәулет, сізде Эдуарданың тарапынан не? Сезім бе, махаббат па, ұшқын ба? Иә, Диана ханым, біз дос болып сөйлесіп жүрсек те, дос емес енді, одан да жоғары болды ғой. Сол сәттерде, иә, байқадым, өзіме деген жылулығын, өзіме деген сезім бар екен. Ол қашан басталды? Негізі көп болды, Диана ханым. Киноға дейін. Киноға дейін? Ойбай. Жоқ, осы уақытқа дейін деймін, онда не үшін алдадың сен? Біз ортада жүрген кезде не үшін алдадың? Оның бәрін соншама созып, қайта-қайта. Диана ханым пятница күні сені нақты сұрады. Сол кезде сенде возможность болды айтуға. Сол кезде айтып қалуға болатын еді ғой, сезімің бар ма деп. Ол кезде үміткер болды ғой. Ол кезде Шерханның қазіргі үміткері болды ғой. Значит, үміткерін алдап жүрген бе? Білмеймін, Диана ханым, негізі өзімнің ішкі сезіммен, жалпы өзім қарсы тұрдым сезіміме. Және баста Эдуарданың айтқан сөзі әлі есімде, Нұрдәулеттің талаптары басқа ғой, Эдуарда басқа. Мүмкін өз талаптарынан Эдуарда үшін бас тарту Нұрдәулетке қиындық туғызған шығар. Бірақ бәрібір мойындадыңыз түбінде. Талап. Жанна ханым, осы ситуацияға байланысты айта кетейінші, иә. Мысалға қара, жаңа Нұрдәулетке айтамын да, сен, например, андағы жерден ыңғайсыз сезім отырған шығарсың, иә, өзіңдіші. Орныңа отырсаң күшті болатын еді. Мен сен үшін ыңғайсызданып отырмын. Екіншіден қара, бұл таныстық просто точкасы қойылмады да, и сен андағы жерге шығып кеткеннен кейін Эдуардан мен қолдаймын, басқа ол не істеу керек еді? Ол мына жақты сөйлесіп толықтай аяқтап алғаннан кейін ғана уже басқа таныстыққа көше алады ғой. Ол ана жақта отырып қазір енді Тимамен таныстық тоқтатпай жатып, Нұрдәулет ұнаса да, егер де, допустим, иә деп айта сала алмайды. Сондықтан Эдуарда вообще бір қыл көпірдің үстінде тұрып қалған. Жоқ, Азеке, мен орныма барып отырмаймын, айтпай қоймаған. Мен қазір Эдуардадан жауап күтемін. Ол жауап қазір болмаса, ертеңге дейін күте аласыз ба? Немесе 2-3 күн? Жоқ, Диана ханым, мен бұнда келіп отырдым ғой. Иә. Мен қайтадан ана жерге бет басымды сіңірейтіп барып отырғым келмейді. Не былай, не былай. Немесе иә, не жоқ деген жауапты күтесіз. Енді былай қарап отырсақ, Эдуардада да отказ жоқ қой, енді былай нақты кесіп айтып отқан жоқ. И бір тағы да үміт беріп отыр да Нұрдәулетке, жоқ, нақты айтпай. Нұрдәулет, сезімің бар, мойындадың ба? Келді, қолынан ұстап жаныңа апар, отырғыз. Болды, сенде басқа артқа жол жоқ негізі. Тима, бұл жерде мүмкін барлығын шешіп жеңілдететін өзіңіз. Сіздің ниетіңіз қаншалықты қатты әрі шын? Осы жағдайлардан кейін Эдуардамен әрі қарай танысуға деген ниет. Яна ханым, менің сезімім андай, енді я симпатия бар. Иә. Симпатия да, не любовь, а симпатия да. Менің симпатиям болған кезде мен тұрдым да, жасадым. Мен оның алдын бір қызға қой симпатиямды білдірдім ба осы жерде? Жоқ. Білдірмедім. Менің симпатиям пайда болды, мен істедім, правильно? Дұрыс. Мен қазір Нұрдәулетке орнымды бермеймін деп айттым. Бірақ маған да ондай, мен мужское достоинство бар, маған ол жағып тұрған жоқ қазір ше. Сізге сұрақ, сіз әлі түсінбедіңіз, Эдуардамен ары қарай таныстықты жалғастырғыңыз келе ме? Жақсылап ойланып алыңыздар, өйткені бізде уақыт жоқ ойлануға. Эдуарда шешімін дәл қазір жарнамадан кейін айтады. Қосылайық жобасы біз үшін күшті демалуға уақыт болды, ал Нұрдәулет, Эдуарда және Тима үшін жарнама уақытында ойлануға жет болды.
Эдуарда, көріп тұрғандарыңыздай, әлі нақты өз жауабын айтпады. Екі бірдей жігіт, тек қана «я» немесе «жоқ» деген жауапты күтуде. Эдуарда маған уақыт керек дейді. Ну, чон, сіз не ойлайсыз? Біз енді бағана бері Эдуардан сөзін естіп отырмыз ғой. Эдуардан сөзіне сенсек, екі жігітпен де танысайшы деген сияқты болып тұр да. Сол себепті мен ойлаймын, что ондай мүмкіндік жоқ сенде, Эдуарда, өкінішке орай. Бір таңдауын жасайсың деген ойдамын, бүгіннен қалдырмай. Өйткені Нұрдәулетін ертең кейдім нәрі дөтсе, қарын ашады түнде. Эдуарда, негізін былай қарап отсаң, сен вообще түсініп отқан жоқпыз да. Мына жерде үш жігіт, үш түрлі. Былай қарап отсаң, сенің вкусыңдағы жігітті қайсы екенін де білмей отырмыз мына жерде. Кіп-кішкентай қыз болып, мына жерде үш жігіттің, екі жігіттің басын айналдырып, мына жерде отырсаң да не таңдау жасамай, не барды бар, жоқты жоқ қылсайшы. Жоқ, мен кімге деш, Тимаға деш, Тима. Енді мына жерде сен Палу мен жігітсің ғой, өзіңдікін бермейсің, дұрыс қой. Бірақ қыз сені қалап тұрған жоқ, бәріміз көріп тұрмық қой. Қыз сені қалап тұрған жоқ. Ол саған просто жанағында сен реніш қалмасын деп, мен кіммен бүйтіп Тимамен сөйлесіп алуым керек деп айтты да. Жоқ, Данияр, сен қайықтан білесің, ол қалап тұр ма, қалап тұрмаған жоқ па. Біз білгеннен кейін айттым. Біз мына пятница күнінен бері, я, нормально уже танысып келе жатырмыз бір-бірімізді. Енді жақындасып, енді танысып келе жатқан кезде, үшінші жігіт қосылған кезде, қыздың ойы по-любому бұзылады, любой қыздың, понимаешь? Любой қыздың ойы бұзылмайды, егер қыздың ойы сенде болса, оның ойы бұзылмайды, дейді ма. Енді ол мені қалай жақсы көреді, біз енді танысып, бізде менде бар симпатия, может, Эдуардада да бар шығар, енді симпатия болмаса ол мен таныспайтын еді, дұрыс па? Сен жаңа жерде орнынан кетіп барған кезде, все, Эдуарда екеумізден ештеңе шықпады, мен де түсіндім оны деген кезде, Эдуарда Нұрдәулетке иә деп айтатын еді. Шын, сен просто көзіңді ашсай, Тима. Қыз сені қалап тұрған жоқ, жоқ, шын. Бұл-бұл? Расымен де Эдуарда аяқта Нұрдәулетке бір издевательство жасап тұрған сияқты болды да. Осынан туған күнде де енді бірге сөйлесіп жүрді. Білетті Нұрдәулет оған Эдуардаға жоқ деп айта алмайтын, нақты кесіп айта алмайтын. Рас қой, Нұрдәулет, егер алдында да айтып қалды, көзім қысқа жанында тұрады деді Нұрдәулет, оны да үндемей қабыл алдың. Енді мен түсінбеймін, Эдуарда осы жерде жігіттің намысын әбден төмен түсірдің деп ойлап тұрмын. Либо я, либо жоқ деп Нұрдәулетке нақты шешіміңді айтуың керек. Әйтпесе Нұрдәулет мына жерде уже ниже плинтуса түсіп қалған сияқты. Ну чон? Жо, негізі, шынымен де қараған кезде, екеуі таныстыққа осы Тимур ұсыныс жасаған кезде, Эдуарда шынымен де қиналып отты ана жерде. Түрін бір жайтып, типа, енді қалай енді жігіт ретінде қарайсың ба десе, ну, нормально дегенде ше. Сол себепті біз қинап бір қосқандай болдық та, через не хочу. Шынымен де Эдуарданың Тимурға деген сезімі жоқ, ол айдан анық. Ал енді Нұрдәулетке қарай сезімі бар ма жоқ па, ол жағы да под вопросом болып тұр да енді. Өйткені мына жерде отырған кезде алдында мен көзім қыссам қасыма келесің деген сияқты удочкалар тоқтамай лақтырды да. Енді сол удочкаға Нұрдәулет ілініп еді, а енді өзі задний беріп жатыр енді. Соған қарағанда енді бұның ойы бұрынғы жігітінде деп ойлап отырмын мен. Асхатты? Иә. Нұрдәулетке енді сенбей отырғаны бір жағынан жүп болып жүріп те ана қыз ұнайды, мына қыз ұнайды деген әңгімелер болды ғой бұл жерде, білесіздер. Вот сол себепті Нұрдәулетке бір нық сеніммен бір иә деп айта алмайды, тоже о жағын ойлап отырды. И Тимант та көңілін қалдырғысы келіп отырған жоқ бұл жерде. Бірақ енді қысқасы жағдай қиын дейсіздер ғой. Иә, Диана ханым, мына жерде енді Тимурдың өзі де көріп отыр ғой, барлығымыз көріп отырық. Тима, сен неге өзің жігітше мына жақта екі жасқа бақыт тілей алмайсың? Жоқ, бір жағынан мен жаңа Тим айтты ғой, таныстық жалғастырғым келсе менің жаныма келіп отыр деген сияқты болды. И Эдуардан отырған мен сол жағынан қабылдап қалдым. Бірақ отырды да, бірақ қайттан басқандай әңгіме айтты да Эдуарда, түсініксіз болып кетті бәрімізге. Жоқ, просто ол жерде Тима ренжіп қалады деген ғана болып тұр. Егер де Тима болмаған кезде Нұрдәулетпен танысып көрер еді. Мөлдір, мен ренжитін қыз емесмін, серьезно. Маған жоқ десе мен барып асылып қалмаймын. Серьезно айтамын ше. Жоқ, асылып қаласың деп жатқан жоқ, бәрібір де Тима мына жерде қыз балаға. Сезімі жоқ деп мені кәдімгідей түсіріп алсыңдар да ше, жарайды. Енді түсіріп жатқан жоқпыз, сені айтып жатырмыз ғой, біз сені ойлап айтып жатырмыз. Мына жерде бәрібір де Тима, тыңдашы. Мына жерде бәрібір де қыз баласына қиын. Мына жерде қандай жағдай болса да қыз кінәлі болады. Сол жағынан да қорқып отыр Эдуарды, саған жоқ деп. Қазір өзінің ұнатқан Нұрдәулетке иә дейтін болса, ол кезде оны халық бұтшын шығарады, соны ойлап отыр. Иә, Диана ханым, негізінде расымен де Эдуардан бір жағынан түсініп қарауға да тырысып отырмыз да. Иә, расымен де қыз баласы қиын, мына жерде ортаға шығып қазір Нұрдәулетке иә дей салса да ол да бір сырт көзге әдемі көрінбейді. Бірақ Нұрдәулеттің осымен екінші рет осылай сенімді түрде ортаға шығуына мен себеп бар деп ойлаймын. Өзі де айтып өтті ғой, жаңа біз достарына биік сөйлесеміз деп, значит бәрібір де Эдуардан соңында жауабы иә болатын сияқты. Бірақ барлығын өзгерткен ханзада байқау дейсіздер ғой. Содан кейін бар сезімдер мүмкін өрши түсті. Дилбар ханым, өзіңіз не дейсіз? Мен
на Тимурға айтқым келеді. Тимур қанша нәрсе дәлел болып тұрған Эдуарды оны жақтырмайтын шеп етіп қарасам. Бірінші дәлел жәндегі жіпті үзбеді, өзгіп Тимурға көп үзіп тұстады күшпенен, е, беріп. Егер Эдуарды мін саған деп көзінше жіпті түсініп үзіп тұстаса, онда жәндегі жақсы көрген бірінші белгісі болар еді деймін да. Екіншісі жәндегі екеуміздің бір нәрсе, біреуіміз таңда отырдыңыз, ойланам деген тағы бір дәлел болып тұр да. Егер жақсы көрсе, сен Эдуарды айтар еді, бірден мен Тимурмен қалам деп Нұрдәулеттің аузын жауып тастар еді. Сен не деп тұрсың? Оттама деген сөз айтар еді. Бұл жерде ондай болып тұрған жоқ. Сол үшін Тимурға өзіңді өзің алдамаш деген біледі. Дилбар апа негіз бір жағынан өте орынды айтып отырсыз. Ал былайынан қарасақ Тимурға екі жігіт мына жерде мүмкіндік бермей отыр ғой, таныстық жалғастырып қыздың сезімін ашуға. Ізбасар мырза. Қызға қатты тиіп кетті ғой. Жоқ, Нұрдәулет отырыңыз. Отыра беріңіз. Негізі мынандай ғой, Диана ханым, Нұрдәулеттің бұл жерге отырып қазір мен бұл орнынан тұрмаймын. Ол келіп маған өзі ответін айтсын дегеннің өзінде бұлардың арасында уже бір махаббат деген басталып кеткен о бастан. Бұларда бір-біріне сезім болған сияқты. Ал енді мен Тима мен кімнің екеуінің кәдімгі бір-біріне енді сезім білдірген кезде мен ол эфирде болған жоқ. Бірақ Тима сөзінің ашығына келген кезде қазір қыз сен таңдап кетейін десе ана жігітті қимайды. Ал эфир бойынша былай есептеп қарасақ, қазір кімді? Нұрдәулетті. Сені таңдаса, енді ол аяқ жүрек қимайды. Ал аяқ таңдап кетсе, уже халық жамандайды оны. Өйткені сен 2-3 күн бойы сен кәдімгі ухаживать етіп жүрсің, көңілін тауып жүрсің. Бірақ шынайы көзі қараса, шынайы бетпенен қараған кезде, сен мен бір 2-3 күн ғана бір кәдімгі не болып жүрдің ғой, бір кәдімгі дос ретінде, анау ретінде. Бірақ іс жүзінде енді ана жігіт қалап тұр ғой, ал қазір ол жігітпен қарап мен сенімен танысамын десе бүткіл халық кәдімгі жарайды. Оның бәрін түсіндім мен. Нұрдәулет сүйетін шығар, енді Эдуарды естіп жатқан шығар осы жерде. Мен сыртқа шығып кетті ғой, ойланып жүрегі не қалап жатыр соны айтсын, мен ренжімеймін. Серьезно айтамын, ренжімеймін. Рахмет, ол да шештік. Иә, онда Нұрдәулет сіз де күтетін шығарсыз. Қазір өз өзіне келгеннен кейін нақты бір жауаппен оралғанын күтеміз Эдуарданың. Иә, Диана ханым. Иә, Нұрдәулет. Иә, болмаса ары қарай басталған таныстықты соңына дейін жеткізіп, Тимурды таңдайды. Көрейік.